Мерекелік шарада аймақ басшысы Серік Шәпкенов ақжарма тілегін білдіріп, оқушыға сапалы білім мен тәрбие берудегі озық бағдарламасын іске асырып, үлгі бола білген 28 ұстазды Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапаттады. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің сөзінде айтқаны бар. Біздің еліміздің дамуына аянбай еңбек етіп жүрген осы ұстаздардың қауымы деп. Жақсы адам да, мықты маман да осы ұстаздарымыздың еңбегінен шығады. Міне, бұл сөздердің өзі ұстаз деген ұғымның қандай екенін, абыройлы екенін, мәртебелі екенін көрсетеді. Қазірдің өзінде біздің өміріміздің ұстаздарының еңбегінің арқасында жеткен жетістіктерімізді айтарлықтай. Атап өтетін болсақ, мынау әлемдік ПИЗА-ның көрсеткіші бойынша да атыраулық біздің балаларымыздың көрсеткіштері өсіп келеді. Бұл дегеніміз осы ұстаздарымыз тек төккен терінің арқасында келген жетістіктер деп білеміз. Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталғандардың бірі Ақиез Мұстафина. Ол ұстаздық жолын 1985 жылы бастаған. Еңбегімді еліп, марапат табыстағанына алғысым шексіз, дейді педагог. Осы 40 жылдың ішінде түсінгенім, ең бірінші басты оқушыларымызды алдымызда отырғаны сүйуіміз керек. Әр қайсысы ол жеке тұлға, соны біз құрметтей білуіміз керек. Жас мамандарға біздің осы Жолдас Қали Досмұхамбетов лицейінің биылғы жылы көп жас мамандармен толықтырылды. Соларға өз мамандықтарыңды сүйіп, өз мамандықтарының шебері болыңыз деген тілек айтқым келеді. Мерекелік жиында бірқатар ұстаз Атырау облысы әкімінің алғыс хатымен және облыстық ардагерлер кеңесінің медалімен марапатталды. Әрі қарай шара концерттік бағдарламамен ұласты. Ақмарал Бейсенбаева, Жарылғаш Жалғасов, жаңалық қызметі.